Қазақстанда ұлы дала елі бойынша экспедициясы аяқталды. Еуропалық саяхатшылар республиканың киелі орындарын өздеріне ашу үшін 4000 шақырымнан астам жерді жүріп өтті. Саяхатшылар Ұлытау көшпенді өркениетінің эпицентріне, Алтын Емел мемлекеттік ұлттық табиғи паркіне, Алакөл емдік көліне барды. Сондай-ақ биіктігі 1133 метр Ақ мешіт шыңына көтерілді. Бұған қоса Жошы хан, Домбауыл, Алаша хан кесенелері мен 18-ші ғасырда Абай Құнанбаевтың әкесі салған мешітке де барды. Саяхатшыларға қоршаған табиғат, киелі орындары мен жергілікті тұрғындардың қонақжайлығы ерекше әсер етті. Еуропалықтардың пікірінше, бүгінде Қазақстан үлкен туристік әлеуетке ие. We went to the places where the poet Абай was living, working, where his monument is. Біз қазақтың ұлы ақыны Абай өмір сүрген және жұмыс істеген жерлерін тамашаладық. Тіпті оның өлеңдерін оқып ерекше әсерге бөлендік. Баяғы атмосфераны сездік. Содан кейін біз көлге бардық. Осылайша Алматыдан Балқаш арқылы Нұр-Сұлтанға қайта оралдық. Жеке мен үшін біздің экспедициямыздың ең жарқын сәттерінің бірі Алтын Емел ұлттық паркі болды. Absolute highlights, all the highlights. Was the national park Alti Emel.